сәлеметсіңдер ме оқушылар мен түркістан облысы келес ауданы нөмір отыз үшінші жуантөбе жалпы орта мектебінің биология пәні мұғалімі сламова нұргүл медетбекқызы бүгінгі сабағымыздың тақырыбы табиғи сұрыпталу нәтижесінде бейімделу сабақтың мақсаты ағзалардың бейімделуіндегі табиғи сұрыпталудың ролі бейімделушілік табиғи сұрыпталу әрекетінің нәтижесі тіршілігін сақтап қалу үшін кез келген түрдің орта жағдайларына бейімделуі эволюциялық процестің негізгі нәтижесі болып саналады табиғи сұрыпталудың нәтижесінде кез келген организмнің құрылысы мен қызметі өзінің мекенеткен еткен табиғи ортасына бейімделеді бейімделушілік арқылы организмдерде тіршілік ететін орта жағдайларына қарай жаңа белгілер мен қасиеттер пайда болады тірі организмдерді тіршілік ортасына түрліше бейімделуінің пайда болуына негізгі себепші фактор табиғи сұрыпталу енді бейімделушіліктің түрлеріне тоқталайық бірінші қоректік мамандану екінші климатқа бейімделу үшінші қорғаныш ірең оқушылар қорғаныш реңнің үш түрі бар қорғаныш реңі маскировка еліктеуші реңі мимикрия сақтандырушы реңі демонстрация қорғаныш реңнің түрлері бүркеніш рең әрин, бөлшектену реңі көлегейлену реңі бүркеніш қоршаған орта түсіндей болу жерге ұя салып жұмыртқа басатын шіл құр бөдене сияқты құстардың іреңі мекен ететін орта жағдайына ұқсас сондықтан олар жұмыртқа басып ұясында қозғалмай жатқан кезде жауына байқалмайды тіпті жұмыртқаларының қабығындағы секпілді тақтарыды да жұмыртқан жарып шыққан балапандарның түсі де тіршілік ететін орта жағдайларына ұқсас болып келеді екінші бөлшектену реңі дененің үрін тұтастығы жойылады мысалы зебра мен жолбарыс денесіндегі жолақтар ә, теңбіл бұғы ә, теңбіл барыс үшінші көлегейлену реңі жарық пен көлеңкенің құбыла көрінуі көппеген балықтардың мысалы бауыржағы ақ болады ал жоны су түбінің реңіне ұқсас болады еліктеуіш рең мимикрия қорғалмаған жануар немесе өсімдік жақсы қорғалған немесе жеуге жарамсыз ағзаға ұқсайды мысалы жабайы ара шыбынының реңі шағып алатын жарғақ қанаттылар жабайы ара бал ара сияқты болады демонстрация бұл қарсыласын үркіту немесе абдырату әдісі негізінен бұл қарама дақтары немесе басқа суреттері бар ашық түсті мысалы кең алқым жыландар одан кейін құлақты батбат кесірткелерді мысалға алуға болады организмдердің орта жағдайларына бейімделушілік белгілері ұзақ жылдар бойы тарихи даму процесінде қалыптасқан табиғатта тіршілік жағдайларына мүлтіксіз бейімделген түрлер кездеспейді бейімделушіліктің барлығы да тек салыстырмалы жағдайда болады егер тіршілік еткен орта жағдай өзгеретін болса бейімделушілік белгілері Организм құ құтқара алмайды мысалы кит суда ғана тіршілік етеді егер ол құрлыққа шығып қалса ауамен тыныс алғанымен де өліп қалады оның зор денесінің салмағы қан тамырларын қысып қан айналымы мен тыныс тоқталады улы жыланның уы хатшы құсқа кірпіге шошқаға әсер етпейді сондықтан олар улы жыланменен қоректене береді қарақұрттың уы қойға әсер етпейді тасбақаның сауыты ішіндегі жұмсақ денесін қорғағаныменен жыртқыш құстар оны аспанға көтеріп жерге тастап жібергенде сауытының быт шыты шығып жарылып жұмсақ денесі құсқа жем болады жантақ шағыр тікен қараған өсімдіктері өткір тікенекті болғаныменен түйе керіктердің сүйсініп жейтін қорегі болып саналады бұл келтірілген мысалдар бейімделушіліктің салыстырмалы екенінен нақты дәлел бола алады оқушылар сабақты бекіту мақсатында келесі тапсырмаларды орындаймыз енді жауабын тексеріп көрейік келесі тапсырма сөйлемнің ақиқат немесе жалған екенін анықтау оқушылар осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды қош сау болыңдар